Саламатсыздар ма, студенттер. Қазақстанның ежелгі тарихы пәнінен кезекті дәрісімізді бастаймыз. Дәріс тақырыбы ерте темір дәуіріндегі тайпалар, одақтары туралы деректер деп аталады. Бұл дәрісте біз жалпы Евразия аймағындағы тайпалық одақтардың құрылуының тарихи алғышарттары және осы тайпалар туралы деректер ерте темір дәуіріндегі және осы ерте көшпелілер дәуірі жөніндегі пікірлер мен көзқарастарды да айтып өтетін боламыз. Өткен сабақта естеріңізде болса, біз қола дәуірмен аяқталдық. Сол қола дәуірінен кейінгі кезеңде темір дәуірі, сол темір дәуірдің ең алғашқы осы тайпалары болса, сол тайпалардың тарихын бастамас бұрын осы мәселе туралы деректер және осы ерте көшпелілер туралы ғалымдардың пікірлерін сараптайтын боламыз. Жалпы енді ерте темір дәуіріндегі тайпалық құрылымдардың қалыптасуының алғышарттары мәселесіне келетін болсақ, яғни алғышарттары, тарихи алғышарттар деп отырғанымыз не? Яғни кез келген тарихи оқиғаның, болатын оқиғаның алдындағы жағдай, яғни сол оқиғаның болуына әсер ететін жағдайлар екен. Яғни тарихи факторлар дейтін. Сондай қандай алғышарттар болды осы тайпалық құрылымдардың құрылуына? Ең бірінші біз әрине бұны біз қола дәуірінен естіреміз. Қола дәуіріндегі адамзат қоғамының даму барысын есімізге түсірейік. Қола дәуіріндегі ең алғашқы өзгеріс бізде палеометалдың игеруі болды. Сол палеометалдың игеруімен бірге адамзат өмірінде алға жылжу өндірістік даму болды, иә. Осы өндірістік даму кезінде, яғни біздің заманымыздан бұрынғы бірінші мыңжылдықтардың басында қоғамдық құрылыс, әлеуметтік ұйымдасуында да қола дәуір тұрғындарының өзгешеліктері болды. Яғни бұрын рулық қауым болып өмір сүрген халық тұрғындар енді бірте-бірте бірнеше рулар біріге бастады. Ал біз білеміз, бір рудың өзі бірнеше отбасылар болды, иә. Отбасылар бірігіп бір руға бірікті, одан кейін бір рулар бірігіп бірі тайпаларға бірікті. Осылайша қоғамдық құрылыста ірі рулық құрылымның орнын тайпалық бірлестіктер басты. Басқаша айтсақ, рулар тайпаларға бірікті. Бұлардың қалыптасуына өндірушілердің сол заманғы сай дәрежеде мықтап өсуі себепші болғандығын айтамыз. Ал өндіруші күштер дегенімізге, өндіруші күштерде қандай өзгерістер болды? Өндіруші күштер халықтың жартылай көшпелі және көшпелі мал шаруашылық көшуіне байланысты өсті. Одан кейін қола металлургиясының дамуына байланысты және сол сияқты темір өңдеудің жаңа әдістерін игеруге байланысты өндіруші күштері өсті. Яғни өндіруші күштері өскеннен кейін халықтардың, тұрғындардың да өмір сүру деңгейі өсті, халық саны көбейді, шаруашылығы дамыды. Осындай ірі елді рулық қауымдар ірі-ірі тайпаларға айнала бастады. Мал жайындарын тиімді пайдаланып, оларды жеке ру тайпалық топтарға бөліп берудің экономикалық қажеттілігі өсті. Өзінің малы мен жайылымдарын қорғауға ұмтылды. Бұл осының барлығы туыстас тайпаларды тайпалық одақтарға бірігуге мәжбүр етті. Яғни олар экономикалық қажеттіліктен туындап отыр. Ру тайпаларға бірігуге, тайпалық бірлестікке бірігуге. Туыстас тайпалардың тайпалық одақтарға бірігуіне қарсы. Жеке отбасылық меншіктің ұлғаюы негізінде мүліктік теңсіздік күшейді. Бұл да түсінікті деп ойлаймын. Жеке отбасылық меншік, меншік көбейген сайын, ұлғайған сайын енді мүліктік теңсіздік күшейді. Әскери, осы бұдан келеді әскери ақсүйектер тобы бөлініп шығады билік басында. Олар экономикалық және әскери жағынан неғұрлым күшті тайпалық одақтарды біріктіруші күш болды. Біртұтас одаққа кірген тайпалар мәдени шаруашылығы жағынан өзара жақындаса түсті. Соның нәтижесінде материалдық және рухани мәдениеттің бүкіл тайпалық одақ үшін ортақ үлгілері жасалды. Яғни біріккен рулар, тайпалар жаңағыдай әскери ақсүйектер тобының болуымен, ұйымдастыруымен бірігіп бірігу басталды, яғни олар мемлекетке айналды. Ал енді естеріңізде болса, біз мемлекеттің негізгі белгілері дегенді айтатын едік. Ең бірінші жаңағы
қалалардың пайда болуы, жалғыз сөздің пайда болуы, басқарушы аппараттарының болуы деген. Бұл кезде мекеме жерде ақсүйектер тобының болуы, бөлініп шығуы, жеке меншіктері бар, жеке осылар басқарушылар. Осылайша алғашқы ерте мемлекеттік құрылымдар қалыптасты. Енді осы ерте мемлекеттік құрылымдар Қазақстан территориясында әрине бізде қола дәуірінен бастап айтқан отырықшылықпен қатар көшпелі мал шаруашылығымен айналысты. Яғни Қазақстан территориясын мекендеген ерте мемлекеттік құрылымдардың барлығы бізге оларды басқаша ерте көшпелілер деп атады. Осы ерте көшпелілер мемлекеті олардың жалпы мынау жалпы адамзаттық өркениетке қосқан үлесі және оларды ол ерте көшпелі қоғам туралы көптеген зерттеушілер өз пікірлерін білдіреді. Міне сол екінші мәселе енді осы туралы болады, яғни ерте көшпелі қоғам туралы пікірлердің тарихына оралсақ, ең бірінші бұндай көшпелі туралы алғашқы түсінік алдымен әрине отырықшы халықтарымыздың қалыптасты. Сіздер тарихшылар ретінде білесіздер, отырықшылар дейміз, отырықшы халықтар дейміз, көшпелілер дейміз, тұтасты формасына қарай бөлінеді. Сол отырықшы халықтар арасында қалыптасты. Мұнда біз көбіне отырықшы халықтар арасында мынау грек антикалық елдерді айтамыз, сосын мына қосөзен мемлекеттерін айтамыз ерте деген. Біздің заманымызға дейінгі 5-ші ғасырда өмір сүрген Геродот мысалға ол көшпелі скиф тайпаларының тұрмысын мадақтап жазды. Көшпелі скиф тайпалары, скифтер дегенде болды, иә, біздің Қара теңіздің маңына келген саптармен қатар өмір сүрген көшпелі скифтер болды. Олардың өмірін мақтап жазған екен Геродот. Көшпелілердің табиғат аясында өмірін басқа да антитарихшылар, философтар орта ғасырлық ойшылдар сипаттап жазады. Оларға табиғаттың төл баласы сияқты көшпелілер өмірі таза, толық сұмдықтан, отырықшылық, қалалық өркениеттің жаман қасиеттерінен ада болып көрінеді. Яғни көшпелілер солай болып, осындай қасиетпен отырықшыларға көрінген. Бұдан кейін сонымен қатар көшпелілер туралы нашар түсініктер де болған. Оның бірі Қытайда қалыптасты. Көне Қытайда көшпелілер жабайы мәдениеттің қас жауы деп түсініп қалыптасқан. Европада да көшпелі ұғымдарды тағы жабайлардан тұқымы өркениеттің жауы деп есептеген Европа. 18-19 ғасырлардағы Европа ғалымдарда көшпелі туралы өз пікірлерін білдіріп отырды. Мысалы Монтескье мәселе көшпелілер қоғамын әділетті теңдікті қоғам десе, Фергюсон Адам Смит көшпелілерде мүлік теңсіздігі, әлеуметтік теңсіздік ерте пайда болды деп сипаттайды. Ал философ Кант мемлекеттің өзі көшпелілер мен отырықшы егіншілердің өзара қақтығысынан қорғаныс мақсатында пайда болды деп тұжырымдайды. Мемлекеттің өзі көшпелілер мен отырықшылар егіншілердің өзара қақтығысынан деп келтіреді. Атақты философ Гегель көшпелілерде әлеуметтік қарама қайшылық болғанмен мемлекет болған жоқ есептеген. 20-шы ғасырдағы Европа ғалымдарының да көшпелілікке көзқарасы әртүрлі болғанымен, бұл қоғамның жағымсыз жақтарына назар аудару басым болды. Енді білесіздер, сол кездің сол 20-шы ғасыр көрнекті өкілдері Рацель мысалға айтуға болады, Гумбольдт, Торвальд, Тойнби деген ғалымдар көшпелілер өз бетімен өркениет жасауға қабілетсіз дейді. Олар мемлекетті басқа да өркениет жетістіктерін отырықшы елдерді жалау алу арқылы ғана үйренді деп тұжырымдады. Әрине, бұлардың да пікірі күні бүгінге осы пікір де бар, әлі жалғасқан. Сонда айтып кетуіміз қажет. Олардың және бұл ғалымдардың жолын қуушы қазіргі заманғы зерттеушілердің пікірінше, көшпелі қоғам бұл бір орында тоқырап, өз бетінше дами алмайтын қоғам, отырықшы мәдениеттің әсерінсіз өркениет жасай алмайтын, яғни болашағы жоқ қоғам деп сипатталады. Кеңес ғылымында қалай болды көшпелілер туралы? 20-40 жылдарынан бастап зерттелді. Бұл саладағы кеңес тарихшыларының еңбектерінде де маркстік лениндік көзқарас басым болды. Зерттеушілер негізінен алғанда көшпелілердің қоғамдық құрылысына ғана мән берді. Чулошников белгілі тарихшы көшпелілерде таптық қоғам болған жоқ, тек рулық қауым болды дейді. А Кушнер
көшпелерді рол мемлекет федализмнің бастапқы нышандары ғана пайда болды. Неге енді 20-шы ғасырдағы келесі қалымдар тобына келетін болсақ, 20-шы ғасырдың 30-шы жылдары Толстой, Лев Толстой және Владимир Цептің көшпелі қоғам туралы пікірлері 60-шы жылдардың соңына дейін әртүрлі нұсқада қайталанып дамып келді. Толстойдың пікірінше, көшпелілер отырықшы халықтар сияқты алдымен құл иеленшілік, содан кейін феодалдық қоғам басынан өткізді. Бірақ көшпелілердің құл иеленшілік қоғамы әскери құл иеленшілік демократия немесе патриархаттық монархия түрінде құрылды деп сипаттайды. Көшпелілердегі меншіктің негізі жер ме мал ма деген мәселені бойынша да талас тартыстар болды. Бір топ ғалымдар көшпелілерде рулық қоғам қалдықтарымен араласқан феодалдық қоғам болды және феодалдық меншіктің жерге қатысты негізін құраған жерге меншік болды дейді. Ал екінші бір топ жоқ, бұл жақта таптық қоғамдағы меншіктің негізгі түрі малға қатысты болды. Және жеке меншік сол малға болды да, ал жерге рулық меншік болды деп сипаттайды. Енді бұл пікірді шамалы былай енді бұл пікірді көп ғалымдар қолдайды, себебі шынымен бізде жерге көбіне рудың меншігінде болғаны рас, белгілі бір ру. Ал малға меншік болды жеке меншік. Көшпелі қоғамды зерттеуде қоршаған орта, табиғат және адамның белсенді әрекеті жиі қозғалып отырды. Олардың пікірі бойынша далалы, шөлейтті, шөлді, таулы аймақтарды жайлаған халықтарда табиғат жағдайына қарай мал шаруашылығы көшпелі қалыптасқан. Осындай халықтардың бірі қазақ халқы далалы, шөлейтті аймақтарды игерудің бірден бір жолы мал шаруашылығы деп білген. Және осындай табиғи жағдайда икемделе өмір сүрудің тамаша үлгісін көрсеткен. 20-шы ғасырдың 30-шы жылдарынан бастап тоталитарлық жүйенің идеологтары көшпелілік түрікке қарсы шыға бастады. Көшпелі қоғамды жақта. Адам табиғатты өзгертуші құдіреті күш деген қағиданы басшылыққа алған коммунистік идеологияның өкілдері көшпелі мал шаруашылығымен айналысып келген халықтарды жаппай отырықшылыққа айналдыру қажеттігін дәлелдеп бақты, иә, оны сіздер білесіздер. Яғни 30-шы жылдардағы отырықшыландыру, яғни халықтастыруға байланысты үлкен дәуірдің келгенін білесіздер. Яғни отырықшылыққа көшу қажет деді. Көшпелілік бұл адамның жаңағы қоғамды алға жылжытпайды деген көзқарас пен. Оның арты енді білесіздер, көптеген жақындай жаңағы қайғылы жағдайларға ұшыратқан. Неге осылайша 70-60 жылдардағы 67 жылдардағы жекелеген ғалымдар, бұл енді кеңес заманында болды, көшпеліктің географиялық экологиялық себептерін қайта мойындай бастады. Осы ғалымдардың пікірінше көшпелік дегеніміз кейбіреулер айтқандай адамзаттың өркениеттің сара жолына адасу емес, керісінше шаруашылықтың мәдениеттің ерекше даму түрі. Олардың пікірінше көшпелілер далалы, шөлді және шөлейтті табиғатта өз шаруашылығын қалыптастырған, олардың негізгі күнкөрісі мал болған, мал басы өскен сайын жайылмай бастау қажеттілігі туған, сөйтіп жылжымалы өмір салты қалыптасқан деген тұжырымға келеді. Яғни соңғы, осының ішінде көшпелі халықтар, оның ішінде ғұндар мен түркілердің тарихына ерекше мән берген гумилевті ерекше атап өтуге болады. Ол Евразия көшпелілерінің бұл құрлықтың тарихында алатын орны өте жоғары бағалады. Гумилев халықтар дамуында олардың қалыптасуында шаруашылық мәдени ерекшеліктерінің пайда болуында географиялық, экологиялық фактор үлкен рөл атқарады деп санады. Оның ойынша бүкіл тарихи үрдіс географиялық, биосфералық өзгерісті тікелей және толығымен тәуелді. Бірақ бұның бұл пікірі кезінде тағы да кеңес үкіметінде сыналған болатын. Археолог Архивтің пікірінше Қазақстан жерінде көшпелі мал шаруашылығы қалыптаса бастауы қола дәуірінің соңы темір дәуірінің басына, яғни біздің заманымызда кейінгі 9-7 ғасырларға жатады. Осы кезде бүкіл Қазақстанда көшпелі мал шаруашылығы қалыптасқандығын айтады. Бұдан кейін келесі автор Зимановты айта өтейік. Зимановтың қазақтардың 19 ғасырдың бірінші жартысында қоғамдық құрылысы, Шахматовтың және Толыбековтың еңбектерінде де осы және Кішібековтің, Масановтың еңбектерінде қазақтардың көшпелі қоғамы, оның ерекшелігі, құрылымы туралы, қазақтардың көшпелі өркениеті туралы, қазақтың жайылымды көшпелі қоғамы деген тақырыптарда өздерінің түрлі монографияларын жазды. Және осы монографияларында көшпеліктің қыр-сырын
оның өзіндік өркениеті бар көшпелі қоғам болғандығын келтіреді. Және қазіргі кезде ғалымдардың арасында бұл пікірді қазір қолдау тауып, көшпелі жұрттар өз бетімен тартып қоғамның ең алғашқы сатысына жетеді, ал олардың әрі қарай дамуы отырыс халықтарының ықпалымен ғана іске асады. Көшпелі қоғам бұл даму болашағы шектеулі қоғам дегенді күлер айтқандар бар. Сонымен кейінгі қазіргі таңда көшпелі өркениеттің адамзат тарихындағы заңды құбылыс шаруашылықтың мәдениеттің өмір тұрмысының ерекше бір түрі екендігін көшпелі көптеген ғалымдар мойындай бастады. Қазір дала өркениеті деген ұғым бар. Далалық өркениеттің өзіндік ерекшелігі айтылуда. Мінекей бұл бізге екінші мәселеге қатысты негізгі мәліметтер. Бізде үшінші сұрақ, енді деректерге тоқталатын болсақ, ерте темір дәуірі тайпаларының қоныстануы туралы деректерді біз көбіне мынадай топқа бөлеміз: көне парсы деректері, көне грек, латын деректері, қытай деректері және көне түрік, араб парсы мәліметтері. Көбіне енді осы ерте құрылымдар туралы бізде мынау көне парсы, яғни парсы деректерін айтатын болсақ, ахемени жазбаларының ерекше рөлі зор. Ахемени жазбаларын білесіздер, мынау жардағы жартастың көрінесі, кескінін көрсетіп қойдым сіздерге, мынау жартаста жазылған осы ахемени жазбасы, иә, бұл күні бүгінге дейін сақталып тұрған жазба. Мұнда дарийдің 6-шы ғасырдағы сақтармен соғысына байланысты жорықтары жазылады. Жалпы осы жазба үш бөлімнен тұрады. Біріншісі, бұл дарийдің жазу өзінің шежіресі, патша дарийдің. Екінші, оның жорықтары. Үшінші, гуситтері. Сол осы жорықтарында бүкіл сақтармен кездескені, массагеттермен соғысқандығы туралы деректерді айта отырып, олардың орналасуы туралы да мәліметтер кетеді екен. Одан кейін келесі заратуштра, яғни зарастризмнің қасиетті кітабы Авестада да бар. Авестада сақтарды турлар деп атайды. Осы ерте темір дәуірінен мекендеген Қазақстан территориясын мекендеген халықтардың. Ежелгі грек тарихшысы Геродотты білесіздер. Геродоттың еңбегі азиялық скифтер деп айтты сақтарды, және Страбонның географиясында осы Қазақстан территориясын мекендеген тайпалардың орналасуы жөнінде мәліметтер келтіреді. Массагеттер, аргипилер, исидундар туралы, аримастлар туралы деген деректерді келтірген. Енді оның барлығын қазір тоқтап өте алмаймын, балалар уақыттың аздығына байланысты семинар сабағында оны сіздер тарына қарай жетілдіресіздер. Тек үзінді ретінде келтірсек, массагет яқсар тайпалары көк теңіздің, арал теңіздің солтүстік және шығыс солтүстік өңірінде орналасқандығы, дайту тайпаларының сырдарияның төмен жағында орналасуы, каспийлер тайпасының каспий теңізінің шығыс жағалауында орналасуы, исидундардың реми шу өзендерінің бойында, аримастылардың алтайдың батысында орналасуы, сарматтар мен савроматтардың батыс қазақстан аймағында ерімен жайық аралығында орналасуы туралы деректер келтіріледі. Енді бекіту сұрақтары беріліп отыр. Мінекей көшпелілер жабайы мәдениеттен қарсы шығу деп баға берген кімдер? Көшпелілерде мемлекет болмаған деген пікір айтқан ғалым. Біз заманымыздан бұрынғы 7-6 ғасырлардағы 4-ші ғасырлардағы тайпалар және олардың қоныстану жөнінде қандай жазба деректер бар? Геродоттардың деректеріне талдау жасаңыз, қазақтардың көшпелі өркениеті еңбегінің авторы кім? Геродот жазбаларында тайпалардың территориялық орналасуы жөнінде қандай мағлұмат бар? Темір дәуіріндегі тайпалық бірлестіктердің мәдениеті қандай сипатта болды деген мәселелерге жауап беретін сұрақтарға жауап беретін боласыздар. Осымен дәрісіміз аяқталды. Жақсы, сау болыңыздар.